балаларға 12 жастан бастап көруге рұқсат берілген фильм. Сәлеметсіз бе? Алло, Кемел? Я Кемелмін. Бұл Света ғой. Света? Я, көзайымның құрбысы. А, я Света, қалың қалай? Кемел, көзайым түрмеге түсті. Не? Есірткі тасымалдады деген айыппен. Қайда есірткі? Кемел, ол кінәлі емес. Көмектесші. Света, мен қазір Алматыдамын, әуежайдамын. Сен мекен жайыңды айтшы. Болаттай қызметкердің ортамызға келгені жақсы болды, айтпаңыз аға. Қолымызды зарып ісіміз алға басып келеді. Қызметін көтергеніміз де дұрыс болды. Иә. Yeah. Бірақ әзірше оны айтпай тұрмыз, ә? Неге? Ертең сіздерді кешкі асқа шақырдым ғой. Mm-hmm. Сол кезде дастархан басында өзім айтамын. Сізде бәрі дұрыс па? Менде бәрі дұрыс. Мазам кетіп тұрғаны болмаса, бәрі дұрыс. Жарайды, онда мен құжаттарды кейінірек алып келейін. Сіз демала тұрыңыз. Қандай құжаттар? Мен кейінірек алып келейін. Сіз тынығып алыңыз. Динара ханым, сіз ауырып тұрсыз ба? Мынаны ішіп алыңызшы. Шаршағам ғой. Рахмет. Мүмкін жедел жәрдем шақырармын. Керек емес. Қазір басылады. Басым кішкене ауырып тұр. Динара ханым, бұлай істеуге болмайды ғой. Сіз ауырып қалсаңыз, адамдарға кім көмектеседі?
дұрыс айтасың. Мен тәуір болдым. Жұмысыңыз істей бер. Рахмет. Қазір су ішемді, бәрі жақсы болады. Өзіңізге абай болыңыз. Не еді қыз? Көршілер үй жөндеу жұмыстарын бастап кеткен бе? Әй, балтабай! Не істеп отырсың? Не істегенсіз? Көріп тұрсың ғой, ағаш шығарып жатыр. Тап, бұны қайда жақпақшысың? Біз көгілдір отын пайдаланамыз, оны білмейсің ба? Не дейді? Қандай отын? Газ деймін, газ! Біз тамақты газбен пісіреміз, үйді газбен жылытамыз. Білемін ғой оны. Айтпайсың ба бірден газды? Әне, мен мүлдем жалықтым. Не оп қалтағы да? Ой, күнде бір жұмыс. Гүлді егесің, оны суарасың, ағаштарын жапырағын қырқасың. Нағыз, әйел адамдар істейді жұмыс. Бір еркек сияқты бір жұмыс жасағың келеді. Әй, еркек болу үшін, отын жару керек болсын да? Ой, сен де бір. Мен сағындым ағаштарымды. Кетші бар, бірден оп қалған екен десем. Барлық дәлелдер саған қарсы деп отыр. Маған да соны айтты. Бірақ сен уайымдама. Шындық әлі де дәлелденеді. Қалай, Света? Алматыға Кемел келген. Ертең барып сонымен кездесемін. Кемел? Бұны не үшін шақырдың? Мен емес. Өзі келген. Света? Шығым. Мен Динара апайға хабарластым. Ерке бұланның анасы ма? Көмек сұрадым. Ол не дейді? Қолымнан келген бәрі жасайын деді. Көрдің бе? Жаным мен. Бір қайыры болады. Бәрі жақсы болады. Тек жылама. Бәрі жақсы. Баланың кішкентайын. Асхат. Иә. Yeah. Сен кімсің? Менің кім екенім маңызды емес. Менде Динара Исаеваны әшкерлейтін мәліметтер бар. Келесі айда Қытайға өзің барасың ба, әлде мен барайын ба? Өзіңіз баратын шығарсыз ба? Көрдің бе, Динара? Мынау тура болат сияқты. Мені жұмсай береді. Балам, ағаңа көп күш салма. Жарайда, өзім барам. Қал шыңдай. Маған компаниямен бірге өсу болаттың ісін жалғағанмен бірдей. Иә. Yeah.
Балам, сосын сен өзіңді ойлашы. Қасым енді бөтен адам емес қой бізге, айта берейін. Ал, бұл жолы не айтасыз, анашым? Көзайыммен татуласшы. Қалай татуласам? Қайда екенді білмеймін. Султан жоқ арамызда. Бірақ сен әлі сол бір оймен жүрсің. Мен бәрін сезем. Болды балам, өзіңді ойла. Анаң дұрыс айтады, Ерке. Тірі адам тірлігін жасау керек. Өзіңнің жеке өміріңді де ойластыр деп айтқысы келіп отыр. Бір жыл бойын демей жүріп, аяқ астына көзайым туралы неге әңгіме қозғадыңыздар? Ерке бұлан, көзайым осында, Алматыда, тергеу абақтысында отыр. Есірткі саудаладым деп қамап қойыпты, бірақ мен оған сенбеймін, біреумен шатастырған сияқты. Шығарып алам, балам. Ол сонда түрмеде ме қазір? Уақытша мен шығарып алам. Біз шығарып аламыз, е, Қасым? Е. Қалайша, анашым. Ол мүмкін емес, Қасым аға. Ол ондай емес қой. Адам әдейі ұйымдастырып отырған... Кім? Көзайым Астанада болған кезінде біреу хабарласып мен ұрлап кетті деген. Соны естіген көзайым алып ішіп Алматыға келіп отыр. Неге айтты, кім айтты, мен түсінген жоқпын. Астана, бір өзі онда дейсің бе? Света, енді сен құрбысысың ғой. Есіңе түсірші. Кім болу мүмкін? Мен білмеймін. Түсірші есіңе. Жарайды. Онда мен қазір барам. Жоқ, қайда барасың? Онда кіргізбейді. Қамауда ғой. Көзайым адал жан. Ешкімге зияны жоқ. Оның жолын кесіп өту кімге керек, мен түсінбеймін. Көзайым, жағдайыңды қиындатпай енді. Мойындай салсаң, жазаң жеңіл болады. Ештеңе істемесем, немді мойындайым, аға. Сөзге сене салатын мен бала емеспін. Есірткі сатып жүрген сен де бала емессің. Ойыннан жалыққан жоқсың ба? Менің ешқандай да күнәм жоқ. Саған жаным ашиды. Көп жыл арқалап кетпейсің деймін. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Мен Көзайым Рахметованың қорғаушысы едім. Онымен жеке сөйлесуім керек. Шыға тұрасыз ба? Света. Кім деп ойлайсың? Сен қасындағы жан құрбысың. Негізі, мен біреуден күдіктенгем, бірақ ондайға бармайтын шығар. Кім? Ол Көзайымның өткен өмірінен. Света, өткен өмірінес. Айтсаң іште. Неге менен сұрай бересің, мен қайдан білем? Кешір. Кешір, Света.
Ол көмектес. Бір амалын тапшы өтінем. Өзім шешем. Азат, Динара ханым көмекшісі Зейін туралы не білесің? Енді бір-екі рет жұмыс бабымен кездескенбіз. Жақсы адам секілді. Қасында қашаннан бері жүр? Көп болған жоқ, бір жылдан көлемінде. Неге сұрадыңыз? Сол адам маған мүлдем ұнамайды. Көз ойнап тұрады. Алло? Динара, сіз бе? Қалекен апар. Төменде қалек. Я тыңдап тұрмын. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалап. Тұрмыз күт тағы болады. Қошақан? Мен қошақан емес мен, өзің қошақан. Мен бүркітпін. Сіз бүркіт болсаңыз, неге бір көзіңіз көгеріп тұр? Әлде және апайдан таяқ жеп жүрсіз бе? Есіңде болсын, еркек адам әйелден ешқашан таяқ жемейді. Және апай сізге күніне көрсады? Сіз адам жеңіл қала саласы. Ой, оны айдан білесің. Ой, аға, мен бұл көшемен күніне көретемін ғой. Әйелден бәрлік сонда, аға, бойымды ұққымыз. Ана, менің сынындағы Айсылу бар емес пе? Сол Индирадан көшірдім деп қасына отырғызбай ғой. Енді? Енді, апай енші. Партаның соңында отырам. Енді, сендер кішкентай емесіңдер ме? Не керек сендерге олар? Махаббат жасқа қарамайды ғой. Ой, бұл. Бар, доғыңды алда қай-қай. Үлкендердің сізіне араласып болсын. Солай, ханымдарымыз да бар. Жоспар жасалынды. Жоспармен таныстық, өте қуаныштымыз. Жергілікті, әкен сияқты арғырата жұмысы жалғастырғанысы өте қуаныштымыз. Рахмет. Рахмет тілек ниетіңізге. Ерке бұлан жас болса жаста шығар, бірақ мойнында үлкен міндет бар. Жоспармен жақсылап танысып шығыңыздар, келесі аптада тағы кездесейік. Рахмет. Келгендеріңізге рахмет. Жақсы, рахмет. Рахмет, сау болыңыздар. Рахмет. Аман болыңыздар. Рахмет. Рахмет, жақсы. Қасым аға, неге болатын еңбегін маған таңа салдыңыз? Енді кейде солай жасау керек, Ерке. Олай болмайды. Келесінде болатын атын айтыңыз, жарай ма? Жарайды, түсінікті. Енді мұналардың саған деген сенімі нағай айтысын дегенім ғой. Жүрш, кофе шек. Барайық. Ой, Балтабай, болшы тез байыспай. Апай, бөт, келе жатырмын ғой.
Балтабай, сөмкелер ауыр қой, мойындыш. Мен ауылда 9 тонналық арбаға өзім шөп тиейтінмін. Онда не ақ майысып келе жатсың? Ей, Жәния. Не? Ауылда білесің ба? Бір үйір жылқының тезегін өзім шығаратын. Білесің ба, қандай ауыр болатын? Ой, осы ақ бар қой. Бір әңгіме бастасаң, ауылым, ауылым деп болшы дес. Әлі майысып, әлі тұрып, әлі тұрып. Келді, қойыр жет. Кешіріңіз, кешіріңіз. Жоқ, сізге кешіріңіз. Бір пилотағыдай соқтығыстық па сіз екен? Балтабайға сөйлейін деп байқамай қалыппын ғой. Сіз сондай сұлу қыз екенсіз. Рахмет. Кет былай жолдан. Күйеуіңіз ба? Жоқ, Балтабай. Балтабай, жүр, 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 келе. Кешіріңіз. Ей, Бұқа, менің сұңсың. Балтабай, Балтабай, жүр, жүр, мына кісі дәурек екен. Атыңыз кім болады? Менің атым Асқар. Жәния. Жүр, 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 жүр. Не оттап отырсың? Динара, көзайымды шығарып аламын деп барлық мүмкіндіктерді жасап жатыр дейді. Динара, Динара, осыдан босандыққа шығайын. Тұқымыңды бауыздап, көз алдың алып білемін. Бірақ айып өте ауыр. Ештеңе істей алмайды деп ойлаймын. Ештеңе істей алмайды әрине. Істетпейсің сен. Босандыққа не істеп жүрсің? Көз айым шықпасын, ұқтың ба? Иә. Одан кейін бұл іске соңғы нүкте қою керек. Не істеу керек? Динараның көзін құрт мәңгілікке. Сабар. Олай. Орындау керек. Орындамасаң, сені мәңгілікке жібереміз. Тозақта жанасың, ұқтың ба? Бір жыл өтті. Асаған деген сағынышым әлі басылған жоқ көзайым. Қасымаға. Рұқсат па? А, Асия, кел, кіре ғой. Сізге шай алып кел. Рахмет, көп жаса. Жиналыс қалай өтті аға? Жақсы өтті. Компанияның жұмысы алға жылжып келеді. Өте қуаныштымын аға. Қасым аға. Осы көзайым деген кім? Көзайым? Көзайым десе көзайым еді ғой. Аға лейтенант Өтеген, құжаттарыңды көрсетіңіз. Құжаттарым үйде қалып қалды. Алыста тұрмын. Осы жақтың маңында. Өзіңізбен бірге құжаттарыңыз болмаса, полиция учаскесіне баруыңызға тура келеді. Не үшін мен ешқандай тәртіп бұзғаным жоқ? Неге қобалжып тұрсыз, жүрсеңізші? Қазіргі уақытта қала бойынша құжат жоқтарды тексеріп жатырмыз. Сізде бәрі дұрыс болатын болса жібереміз, жүріңіз. Жоқ, аға лейтенант, мен жай ғана серуендеп жүрген адам. Уақытымды алып мен ешқайда бармаймын мен сіздермен. Неге қобалжып тұрсыз деп айтамын саған тағы да. Жүрсеңізші. Егер өз еркіңмен жүрмесең, күштеп апаруымызға тура келеді. Жоқ, аға лейтенант, мен уақытым жоқ деймін сіздермен. Неге қобалжып тұрсың, жүр дедім осы. Тоқта! Тоқта дедім саған. Ата алмайды десе. Көзайым
Еркебұланның сүйіктісі болатын. Екеуінің басынан талай оқиғалар өтті. Екеуін көргенде адамдар қатты сүйсініп қарайтын. Бірақ өмір біз ойлағанда емес, Әсия. Еркебұлан Болатұлы неге ол туралы айтпайды? Себебі ұлы мәртебелі тағдыр екеуін екі жаққа. Олар үйленейін деп жүрген болатын. Сұлтан қайтыс болды деген хабарды естіген соң екеуі. Бірақ екеуінің арасында адал, пәк, махаббат қалды. Махаббаттың қадырын білу керек. Дұрыс айтасың. Дұрыс айтасың, Әсия. Әсия, айтқандай, сен осында отыра тұршы. Мен қазір бір құжаттарымды алып келейін. Сен ана компьютерге енгізіп қойшы. Жарайды. Қозайым де. Әсия, ертерек қозғалмасаң бәрінен айырыласың. Бесінші, бесінші бөлімше. Күдікті құжаттар жоқ, қашып бара жатыр. Көмек керек. Жағдай солай және. Сонда көзайымды біраз жылға соттай ма? Есірткі тасымалы. Оңай айып емес. Бірақ ол күнәлі емес қой? Иә. Көзайым адамдарға қатыгездік жасай алмайды. Өзім көрмегелі көп болды. Сағынып та кеттім. Түк өзгермепті. Сол баяғы көзайым. Тек сәл есейіп кетіпті. Динар апай, сіз көзайымға көмектесесіз қой, а? Бәрі жақсы болғанда ол сіздің келініңіз болатын еді ғой. Жақсы болады, уайымдамасын. Сен өзі кімсің болады, а? Бір дастарханға жиналмағанымызға біраз болыпты. Көңілім көтеріліп отыр. Иә, дұрыс апа. Күніңді қалай бастасаң, солай аяқтайсың дейді ғой. Ержан, олай болса, бәріміздің күніміз сәтті өтсін. Әмин. Әмин.
Сіздерді көңілді көру біз үшін бақыт қой. Иә, бүгін үйдің ішіне күннің көзі ерекше түсіп тұрған сияқты. Неге? Білмеймін, мына бөлме маған біртүрлі қараңғы көрінеді. Ой, осақ бір пәлсапа соғатта отырды екен бір ғой. Қайда алмайды. Жәния екеуі ит пен мысық сияқты күні бойы қырылысып жатады. Жоқ, рас қой енді. Балам, сенің жұмысың қалай жүріп жатыр? Бәрі жақсы, анашым, алаңдамаңыз. Тамағыңды жақсылап іш, соңғы кезде жүдеп кеттің боты. Бүгін сенбі, кешкі меймандарды жақсылап қарсы алу керек. Иә, уайымдамаңыз. Шақырылған қонақтардың барлығы да келеді. Сен тамақ жағынан үлгересің ғой? Үлгеремін, дастархан жағын уайымдамаңыз, Динар апай. Ал мен бақшаны жинап, ауланы сыпырып қоямын. Ол жағын уайымдамаңыздар. Рахмет, отырайын. Екі, шай ішім. Бар, рахмет. Шай ішіп жатырмын, бәрі бар. Қалың қалай? Мен тергеушіме жаңа сөйлестім. Есірткіні кім қойып кетуі мүмкін? Білмеймін. Мен тек Светаны. Иә, мен Светаны көрдім. Не болса да біреу әдейі істеді бұны. Бірақ сен кімнің жолына бөгет болуың мүмкін? Мен өмірімде былай сөмкеме есірткі салып жіберетіндей ешкімді ренжіткен жоқ. Сенем, Алтын, әрине сенем. Мен сені осы жерде жылдам шығу үшін барымды салам. Уәде беремін саған. Тек сен жыламашы, Алтын. Ешнәрсе уайымдамашы. Рахмет, Кемел. Бірақ сен Астанадан неге... Алтыным, сені сағынғандай мен ешкімді сағынған емеспін. Сені іздегендей мен ешкімді іздеген емеспін. Екеуміздің кездескенімізге көп уақыт болған жоқ. Бірақ соны Астанадағы екі күн менің жүрегімде мәңгі қалып қойды. Ал сен Астанадан кеткелі бері мен еңсемді көтерген емеспін. Олай демеші, Кемел. Алтыным, шынымды айтсам, саған бұндай жерде осындай сөзімді айтам деп мен мүлдем ойлаған жоқпын. Бірақ егерде сенің маған деген сезімің болса, көзайым, мен сенің адам. Кемел, мен енді шықпайтын шығар. Үйде ме? Шығасың. Шығасың, әлі шығасың. Әділдік жеңеді. Жаным, тұра қойшы. Да қанша жатпақшысың? Нәр татпадың ғой? Ғабит, мен кінәлімін. Қоя ғой. Қайдағы жоқты айтпай. Көзайым мен үшін келді. Егер ол Астанада болғанда мұндай жағдай болмас еді, түсінесің бе? Жаным, саңшылауға болмайды. Баламызды ойлашы. Ал көзайымды ше? Оны кім ойлайды? Мен саған уәде берем. Жақын арада көзайым босап шығады. Шын айтасың ба?
Мен саған қашан өтірік айттым? Кел енді. Тұра бар. Білмеймін, Кемел. Менің шыдамым таусылды. Маған осында жүргендердің бәрі нашақор ретінде қарайтыны жаныма қатты батады. Мен ешқайда кетпеймін. Мен қасыңда болам. Осы жерде болам. Шын айтам. Бірақ, Кемел, сенің жұмысың... Қоя бер жұмысты. Ұшқышқа жұмыста болмайды дейсің бе? Ақтаным, менің бір арманым бар. Мен сені тағы да ұшақ қотырғызып, аспанды шарлатқым келеді. Менің әлі саған көрсетпеген көп өнерім бар ғой. Айтып едім ғой саған, есіңде ме? Сондықтан жылама, бәрі жақсы болады. Атынан, өзіңді жемеш, мен қасыңдан үшін айтам. Сен жұмаған. Рахмет саған. Ал, қандай жаңалығың бар? Сәке, сізді қайта қарап рұқсат алдық. О, мынауын қуантатын жағдай. Енді біраз күндер керек. Егер ана прокурор сендір алсақ, жақында болатын Рахым соттың тізіміне сізді қосшы береміз бұйырыз. Қимылда, қимылда! Енді сізді тәртіп болып жүріңіз. Мына жерде әрі ошқылы көрілген енді ғой, білесіз ғой, сондықтан тәртіпке мән беріңіз. Мен дұрыс шығармаймын, қорықпа. Ең бастысы дұрыстап ретте бәрі. Ертең бәрі босандыққа кетіп, мен қалмаймын мұнда. Қабырға сипалап. Сосын менің ойымша, мына сот жүйесіндегі өзгерістерді барлығын біздің пайдамызға шешуге болады сияқты. Ондайын маған түсіндірмей-ақ қой. Мені шығармашы. Тек нәтиже керек. Егер шығарсаң, төбеңнен алтын құям мен сенің. Түсіндің бе? Түсіндім. Жақсы, рахмет. Жақсы онда, хабар күтіңіз сәке. Жақсы. Сапар шығады. Дайындалыңдар енді. Сапар Жұмабаев. Бұл отбасына тағы қандай қатысым бар екен? Ренжіме, сұлуым. Қатты кетуі мүмкін. Бірақ ендігі көздерім өзіңсің. Жәния. Жәния, Жәния. Көрдің бе? Не істеп тұрсың? Тоқ қалдырмай бәрін. Былай, былай. Балтабай, мен бәрін көріп тұрмын. Не мынау? Шеш алдап қышымды менің. Не бол, және я? Айналаңа қарасаңшы. Тәрбиенің бастауы тазалық. Ойбай! Тазалық туралы маған кім айтып тұр? Түрінің қараш, тұрыны жарнамадағы өлең айтса сақалы желбіретіп келетін шал сияқты болып тұр ғой. Әкеш бер. Не болды сонша? Ішім пысты. Бұл үйді жұмыс қалмады істейтін. Рағаттан бір жұмыс жасайын десем. Жәрәйт, кешір шынды. Және, егіз бар ғой. Мен саған ұнайын деп үтіктеп жатырмын. Сен біз үшін тамақ пісіресің, үй жинайсың, бос уақытың болмайды. Сол бір саған бір көмектесейін деген. Рахмет. Ойбай, күйді ғой би! Күйді ғой, Балтабай, не істедің сен? Сен келмесең күйдірмейтін едің ғой. Сен
кетші бар бұлай. Еркі баланы көйлегі ғой, еркі баланы қай беттің тұрмын, нені алып? Не ол сонша, өзің бере салам бір көйлегімді. Ол сен көйлегіңді қайтты еді, Балтабай. Сен көйлегіңді қалат қылып кие ма, құдай ма? Бірдегі бір, әрқашын үшін бірдегі бір дүретті жүресің бір ғой, нені айын есте? Ойбай, күйдірдің, әй! Ойбай, Балтабай, кетші бар! Ерке бауырсатын болды ғой енді қап!